кенеттен жүрек тоқтап қалған жәбірленушіге көмектесуге келетін болсақ барлық автоматтандырылған сыртқы дефибрилляторлар әйдей бірде бірдей емес дф бес әде құтқарушыларға нақты уақыттағы нұсқаулармен және пайдаланушыға ыңғайлы көмектеседі медицина мамандары ұсынатын мәдетек дф бес құрылғысында балалардың қуатын азайту және жүрек бұлшық күйіп қалуын болдырмау үшін педиатриялық режим түймесі бар жарық диодты индикаторлар нұсқауларды орындауға көмектеседі таңдау үшін компьютерге деректерді тасымалдауға арналған инфрақызыл екі тіл дауысты анық естіп құрылғыны кез келген жерде пайдалану үшін бес дыбыс деңгейі Дефа бес теәде де пайдалануға дайын немесе дайын емес екенін анықтауға көмектесетін күнделікті апта сайынғы және ай сайынғы өзін өзі тексеру бар ол құрылғыны шығармай пайдалануға мүмкіндік беретін әйті тасымалдау сөмкесімен бірге келеді оның алғашқы медициналық көмекке арналған қобдишаға арналған бөлімі және оны су мен шаңнан қорғау үшін әйті электрод розеткасының қауіпсіз бөлімі сондай ақ түнде қолдануға арналған шағылыстыратын белгілер бар құрылғымен бірге келетін Дефа, саф компьютерлік бағдарламалық құралы Дефа 5 пайдалану кезінде қол жеткізуге болатын жағдай туралы ақпаратты көрсетеді мысалы оқиға уақыты сипаттама және пациенттің электрокардиограммасы шақырулардың тілімен мен дыбыс деңгейін компьютерлік бағдарламалық құрал арқылы да өзгертуге болады Дефа 5 бесті қарастырайық байланыс порты компьютерге деректерді жіберуге арналған инфрақызыл порт күйлыд көрсеткіштері бұл нұсқауларды орындауға көмектеседі шок түймесі толық зарядталғанда басуды сұрайды және қызыл жыпылықтайды шығыс динамик нұсқаулар үшін режим түймесі балалар режимі немесе ересектер режимі үшін қуат ауқымын таңдау үшін қолмен тасымалдау әдей ыңғайлы тасымалдау және оңай ұстау үшін қосу өшіру түймесі құрылғыны қосу және өшіру және әйді құрылғысын компьютерге қосу үшін электрод ұясы электродтарды әйдіге ге қосуға арналған көрнекі нұсқаулар қадаммен бағыттау және көмектесу қатты құрылғы корпусы жоғары беріктікке ие жеңіл және серпімділікпен қарсылықты қамтамасыз етеді егер біреу есінен танып қалса алдымен оның тыныс алуын және ынталандыруға жауап беретінін тексеру керек жауап бермесе дереу жедел жәрдем қызметінің нөміріне қоңырау шалып жағдайды және оның орналасқан жерін көрсету керек кеуде қуысының қозғалысына назар аударыңыз және тыныс алу дыбысын тыңдаңыз содан кейін ауыздан ауа шыққанын сезіңіз жәбірленушінің пульсін соқ және ортаңғы саусақтарды трахеяның қасына мойынға қою арқылы немесе екі саусақты радиалды артерияның үстінен сүйек пен сіңірдің арасына қою арқылы тексеріңіз жж мүмкіндігінше тезірек бастаңыз өйткені 10 минуттан кейін зақымдан зақымдануы қайтымсыз болады және сіз жәбірлен үшіні құтқару үшінімен сіздің қолыңызда екенін білесіз жж кезінде қанның қозғалу үшін біраз уақыт қажет сондықтан қанның миға келу үшін қысымды жоғарылату үшін қатты және жылдам итеру өте маңызды жүректі қысып қанның ағып кетуіне мүмкіндік беру үшін кем дегенде 5 см тереңдікте итеріңіз қан айналымын сақтау үшін минутына 100-120 рет қысым жет. зардап шеккен адамды құтқару үшін екі тыныс айындаңыз. бірінші тынысты бір секунд ұстаңыз және кеуде қуысының көтерілгенін бақылаңыз егер кеуде көтерілсе екінші тыныс алыңыз кеуде кеудесі көтерілмесе басты еңкейтуді және екті көтеруді қайталаңыз содан кейін екінші тыныс беріңіз бір цикл кеуде қуысының 30 қысылуынан содан кейін екі желдету циклінен тұрады тым көп тыныс алудан немесе қатты тыныс алудан сақ болыңыз қан ағынын қалпына келтіру үшін кеудеге қысуды жалғастырыңыз кеуде қуысына 30 рет қысу содан кейін екі желдету дф бесәд қосылғаннан кейін ол дауыстық нұсқауларды орындау арқылы сөйлей бастайды ересектер немесе балалар үшін режимді таңдау керек сізге пластмасса парақта көрсетілгендей жастықшаны науқастың жалаңаш кеудесіне қою ұсынылады содан кейін сізге дфа бес жүрек ырғағын талдайтын кезде науқастан аулақ болу және оған қол тигізбеу нұсқауы беріледі науқастың кеудесіндегі киімді шешіңіз электродтардың қаптамасын ашыңыз электродтарды қорғаныс пленкасынан алыңыз егер жәбірленуші ересек адам болса электродты жоғарғы оң жақ кеудеге және төменгі сол жақ кеудеге қойыңыз балаға электродты бекітудің екі жолы бар егер баланың денесі үлкен болса екі электрод бір біріне тиіп тұрмаса электродты ересектер орнына қойыңыз егер баланың денесі кішкентай болса бір жастықшаны кеуденің ортасына екіншісін артқы жағына қойыңыз егер пациенттің денесі кішкентай болса және екі электрод бір біріне тиіп тұрса егер ырға осылай көрінсе жүрек енді қанды тиімді айдамайтынын көруге болады бұл өлімге әкелетін ырғақ және оны тез тоқтату керек дф бес автоматты дефибрилляторы жүрек ырғағын талдап осындай қортындыға келгенде ол сізге дауыстық пәрмен арқылы қызыл соққы түймесін басуды ұсынады дефа бес құрылғысы электр тогын жүрегі арқылы және қайтадан жібереді шоктың мақсаты өте қысқа уақытқа келісілмеген жүрек ырғағын толығымен тоқтату және оның қалыпты жағдайға оралуына мүмкіндік беру қолыңыздан келгеннің бәрін жасаңыз және берілмеңіз дефа бес автоматтандырылған сыртқы дефибрилляторы біреудің өмірін сақтап қалуға мүмкіндік береді да DeFi Soft инфрақызыл арқылы жіберілген деректерді қабылдауды қолдайтын компьютерлік бағдарламалық құрал Электрокардиограф толқындарын оқу DeFi 5 тілін және дауыс деңгейін орнату және жазу деректерін сақтау қосу өшіру түймесін ұзақ басу инфрақызыл сенсорды қосады DeFi Soft тілін таңдағаннан кейін құрылғының сериялық нөмірін еңгізіп, дфасафф деректер жүйесін белсендіру үшін қосу өшіру түймесін ұзақ басып тұрыңыз дфасафф түрі оқиға уақыты сипаттама және электрокардиограф толқындарын қоса дф бес жұмысы кезінде жазылған күй ақпаратын көрсетеді электрокардиограф толқын пішінінің күшеюін 5 м он немесе 20 меті орнатуға болады Толқын пішіннің жылдамдығын 12, 5 мүм, 25 мүм және елі өмметіп орнатуға болады. Директерді басып шығаруға және сақтауға болады.